Kuat'tan talay jekpe-jeklerin körgen biz, jeñisine tänti bolgan biz bu jolda. Tolık kesilge dayın, jan-jakta dayındaldı, yani jawapta kesesu, çempiondık belbeu. Hazır sarapka salınat, sonduktan da. Кто диктует моду козырных мастей поп? Не принципиально погода, нет планов, не то что на жизнь, даже на полгода. Никому не нравится номер два, потому и говорят, что земля мала. Золото блестит уж слишком ярко, от того в груди пацана так Сергей жарко. Сергей Гуляев, Россия! Но при этом в глазах не теряй бы вес. Титульный бой. Title match for the world champion Bushido FC. Ring referee Karen Pashikyan. Алкын батты. MMA Bushido FC rules. 3 ағайын сын сағатта келіп жетті. Міне атағы жер жарып тұрған Сергей Галяев қазір алаш үміті Қуат Хамитовке қарсы жекпе-жек өткізгелі тұр. Байқап көрейік енді бұл жекпе-жек 5 минуттан 3 раунд бойы өтет. Сондықтан да Қуатта бұл жекпе-жектің жауапкершілігін жақсы түсінер. Жаңа айтып кетті, енді Сергей Галяевтің атақ дәрежесін қазір тізбекте жатудың қажеті жоқ шығар, өздеріңіз естідіңіздер. Денесінде артық май жоқ. Таза сыңғыр қарет, жұмырет. Қуатта бұл жекпе-жекке жақсы ысылып келген екен. Грек-рим күресінен спорт шебері, көптеген халықаралық жарыстардың жеңімпазы, сондай-ақ Англия астанасы Лондон қаласында өткен Бушидо ережесі жекпе-жекте де қарсылас шақ келтірмей алтыннан алқа таққан болатын. Сондықтан да Найман лақап атын жамылған Қуат Хамитов бүгінгі кездесуде бар шеберлігін көпшілік назарына паш етер деген сеніммен біз кезуді тамашылап отырмыз. Қазір Қуат қарсыласының аяғына сытылып кіріп алды. Дұрыс белсенді қимылдау керек. Өз жеріңде, өз еліңде өтіп жатқан жарыста қарсыласынан бір қадам алда тұру керек. Сондықтан да жауапкершілік жақ түсінетін Қуат қазір міне тізгінді қолға алған сияқты. Әзірге Сергей Галяев Қуат Хамитовтың тура соққы жасауына мүмкіндік беретін емес. Еркін тыныс алып, жағал жайда жатқанда еркін жатыр. Дегенмен де Қуат қазір бұл босаң жүріп жатқан қарсыласын қазір Карен Пашекян іске араласты. Қазір ескерту жасаған сияқты ресейлікке. Бе Қуатта қолмен де аяқпен де баспен де жұмыс жасап қарсыласын болдыртуға тырысып бағуда. Бірақ Сергей Галяев әзірге мың қатетін емес. Жатыр. Ал Қуатқа қазір қолдан келгенше міне тамаша соққы жасады. Мына аяқпен жасаған соққылардан қауіптену керек. Қуат қазір қарсыласын тұрғызатын емес, ол да дұрыс та шығар. Ең бастысы қазір ұпай санымен алда тұрғанын біз жақсы білеміз. Тағы бір соққы. Қалай болғанда да мынау ресейлікті сабасына түсіру керек. Еркін қимылдатпау керек. Қазір міне ресейлік аяқпен соққы жасап соққылары қауіпті екен рас, бірақ Қуат тағы да қарсыласын алаңға алып ұрды. Қалай болғанда қазір Қуат Хамитов белсенді
Onun upayı tügel, sonduktan da nazarlarınızda Donatas Simonaitis bolgan, dal osu Halkırlık Bushido Federasyasının prezidenti transfer basında bizge kosılıp biraz oyun ortağa salgan bolatın jalpı. Уаткарине өз күшін 3 раундқа толық сақтағаны жөн сияқты. Әрине қолдан келгенше аянып жатқан жоқ, соққыларын жаудыртуда. Бір қарағанда ресейліктің атағы жер жарғанымен әзірге ешқандай бір ке келгенде ешіңе көрген жоқпыз. 30 секундтай уақыт қалды бірінші раундта. Қуат берсенде тамаша екі соққы жасап үлгерді тамаша. Дәл салған бетінен қайтпау керек. Шабуылға көп көңіл бөлген мен қорғанысты ұмытпау керек Қуатқа. Олны жауап беріп жақсы түсінер. Сонымен бірінші раунд аяқталды. Бірінші раундта жерлесіміз белсенді қимылдап ұпай санымен алды деп есептейміз. Әрине төрешілер шешімін бере жатар дегенмен де бірінші раундта Қуат Хамиттің белсенділігіне ешкім күмән келтіре қоймас. Итак, дамы и господа, аплодисменты спортсменам. Закончится первый раунд. Этого боя предстоит за 3 раунда по 5 минут. Ерлер бар, елі үшін шаршамаған. 8 бұрышқа көз тігуде барша қалам. Қазақтың өр мінезді өрендері халқының ар намысын арқалаған. Fighters. Сонымен екінші раунд басталуға жақын. Сергей Галеев өзін тіпті еркін ұстауда. Әрине үйреніп қалған шығар, осы уақытқа дейін жеңілістің ащы дәмін татпаған. Дегенмен Қуат екінші раундқа да жақсы қарқынмен бастауы тиіс екінші раундта. Қарсасын тағы да қазір алаңға сұлатып алды. Қазір енді қылқындыру әдісі түсіп қалмау керек Қуатқа қолдан келгенше. Өте қауіпті жағдай Қуат үшін қазір. Дегенмен де қазір Қуат өкінішке орай ауырту әдісіне түсіп қалды. Амалғанша. Бұл жарыс жеңісте болады. Жеңілісте болады қазір. Дәрігерлік көмек көрсетуде жерлесімізге. Бұшыды бұндай жағдайлар жиі кездесіп тұрады. Демі тарлық қалған сияқты дегенмен де Қуат Хамитов. Ал ресейлікте жеңілмейтін спортшы болмайды. Кезінде Майк Тайсон, Мухаммед Али сынды спортшылар да жеңілген. Сондықтан да ресейлікте болашақта бір мықты қарсысқа тап болар. Тіпті 8 бұрыштан өз аяғымен кете алмас. Қуат Хамитов бұл жарыста жолы болмады. Бірақ алдағы уақытта Қуат өз мықтығын табырды дәлдеп берер. Және Алаш Прайд клубының негізін қалаушылар Данияр Қасқаров, сонымен Асқат Ерболатов. Аралас жекпе-жек дәрежесі бойынша әлем чемпионы белбеуі ресейлік өзінде сақтап қалды. Қаншалықты оның ұзақ уақыт мерзім тұратын